Ойнақтап жүріп, дәрігерге барған бүлдіршіннің өміріне қауіп төнетінін кім білген? Қызының тісінде кариесті жою үшін доктор Бро клиникасына жүгінген Анастасия енді өліммен күресіп жатқан сәбиін арашалап қалуды сұрайды. Оның айтуынша, клиникада қызына тиісті анализ жасалмай дәрі егілді. Клиникада севаран дәрісінен басқа балаға ештеңе салмаймыз деген. Тек кейін убистизин және эсмирон егілгені белгілі болып отыр. Енді бала 13 тәуліктен бері комада жатыр. Через какое-то время начали вызывать скорую. Я спросила, к моему ли ребенку приехала скорая. Мне ответили, что нет. Баланың тісін емдеуге алып кеткен соң бірнеше уақыттан кейін жедел жәрдем шақырып жатты. Мен сұрадым, менің балам емес пе деп. Жоқ деп жауап қатты. 10 минуттан соң тағы сұрадым, менің балам емес пе деп. Тағы да сол жауап болды. Сосын мен баламды көрсетіңдер деп алаңдадым. Маған дәрігер шығып, балаңызды ауруханаға алып кетті, балаңыз шок алды деді. Біз соңынан бардық. Үшінші жұқпалы аурулар ауруханасына апарды. Қызым бірден комаға кетті. Анастасия сәбиін жұқпалы аурулар ауруханасынан ауыстыру үшін біраз жүгіргенін айтады. Себебі бұл медициналық мекеме әлсіз сәби үшін қауіпті жер болған еді. Ал қаладағы ауруханалар қызын қабылдамай қойған. Потом, как мы написали пост в Фейсбуке, тогда только пошли какие-то действия. Біз әлеуметтік желіге жазған соң бәрі қозғала бастады. Ал түсі күні аурухананың бас дәрігеріне бардым. Ол маған еш жер алғысы келмейді деді. Өзім ана мен бала орталығына бардым. Ол жердегі басшы қызыңызды алмаймыз деп бас тартты. Ал мұнда ешбір зерттеу жүргізілген жоқ. Ана мен балада бәрібір еш нәтиже шықпайды деген жауап айтылды. Өліммен күресіп жатқан баласына араша түсуді сұрап шырылдаған ананың жанайқайы денсаулық сақтау министрі Елжан Біртановқа жетті. Министр осыған байланысты желідегі парақшасында қыздың анасына жағдайды өз бақылауына алғанын хабарлады. Министр бақылауға алған соң комада жатқан бүлдіршін екінші балалар ауруханасына бірден ауыстырылды. На сегодняшний день состояние ребенка остается крайне тяжелым. Қазір баланың жағдайы өте нашар, балаға жасанды өкпе тынысы жасалуда. Медициналық қызмет сапасын анықтау үшін комитет тексеру жүргізіп жатыр. Алдын ала болжам бойынша балада дәріге аллергия болған. Аталған клиниканы тексеру жүріп жатыр. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан.